Алматы облысында соя еккен диханшылар шығынға шаш етектен баттық деп шырылдап отыр. Қазір егістік алқап ми батпаққа айналып, техникалар батып жатыр. Тығырыққа тірелген жандардың жанайқайын әріптесім Самал Қабышева жеткізеді. Жанайқай десейтін ешкім жоқ. Соған мына ағаға облыста тарапынан бізге бір көмек болып, мына амандық баталыққа шығып отырмыз тігінен. Басқалай бізге, айтар аузымызда барар жеріміз де жоқ. Егістік алқапты су басқан азда енді техниканың батқаны жетсулық шаруаларға жығылғанға жұдырық болды. Сөздерінше жеті шаруа 70 гектар жерден сояларын жинай алмай әлек. Ал бұл жердегі жалпы өнімнің құны 14 миллион теңге екен. Егінмен жан баққан жандар еңбегіміз еш кетті деп шырылдап отыр. Ал егістіктегі жер асты суының көтерілуіне дренаж себеп дейді. Сол дренажды қазбаған себептен, ортасында қамысты тазаламаған себептен осы су осындай болып, бірнеше шаруа қожалығы осылай страдать етіп отырмыз енді. Иә, еңбегімізді аламай отырмыз. Ала жаздайғы жұмысымыз. Шаруалар егістікті су басуы қолдан жасылған жағдай деп күйінеді. Сөздерінше шенеуніктер жаңадан дренаж қазыпты. Одан тек ақшаның далаға шыққаны болмаса, пайдасы болмады деп отыр. Ал ауылдың әкімі болса, шаруалардың проблемасын шешуге қауқарсыз. Бюджеттің қаражат қаралып жатыр. Осы жылдың соңына дейін бір оң шешім табады. Енді келесі жылға осы жағдай кәрі жүйелері қолға алынып тазаланады. Егістік алқабындағы жер асты су қазір ауыл ортасына дейін жетті. Мұсабек ауылындағы жағдай міне осы. Бір аптаның ішінде жертөледен көтерілген су қазір тізеге дейін жетеді. Жандарын шүберекке түйген тұрғындар жергілікті билік жанайқайымызға дер кезінде құлақ түрсе деп тілейді. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлиев, Информбюро, Алматы облысы.